Ұлттық банк 7-20-25 ипотекалық тұрғын үйді несиелендіру бағдарламасын бекітті. Бұл туралы қаржы нарқын реттеуші ұйымның баспасөз қызметі хабарлайды. Құжатта ипотекалық тұрғын үй несиесін беру тәртібі мен қарыз алушыларға қойылатын талаптар айқындалған. Жалпы бағдарламаға табысы бар, бірақ баспанасы жоқ кез келген азамат қатыса алады. Оператор ретінде баспана ипотекалық ұйымы акционерлік қоғамы таңдалды. Айта кетейік, Ұлттық банктің еншілес ұйымы қарыз алушылардан комиссия алмауы тиіс. Жалпы бағдарлама бойынша ипотекалық қарыздардың жылдық сыйақы мөлшерлемесі 7% шамасында. Бастапқы жарна 20%, несиені қайтару мерзімі 25 жыл. Қарыз алу көлемі Астана, Алматы, Ақтау және Атырау қалаларында 25 миллион теңге, ал басқа өңірлерде 15 миллион теңге шамасында. Бағдарлама алдағы айларда іске асырыла бастайды.